алдыңғы сабақта біраз бөлігін жазып қойдық кеме салуға келген болатынбыз алайда еске түсіру ретінде қайтадан кодты жазайық және комментарий бере отырып не жазғанымызды еске түсірейік біз Alien invasion pi деп аталынатын файлдан бастадық суреттер бар бөтен планеталық және біздің кеме осыны экранға шығаруымыз керек бізде әрине бірінші бұл жерде импорт pygame одан кейін классты жазуды бастаймыз класс бізде alien invasion және осы жерде инициализация жасайтын функция одан кейін бұл жерде PyGame ді инициализация жасап іске қосамыз PyGame ді инициализация жаса, жаса деп одан кейін бізде мысалы тағы да бір бұл жерде функция болды alien invasion классында run game деп аталынатын және бұл класстың барлық істейтін жұмысы осы біздің ойынды іске қосу әзірге пастей дей салайын одан кейін бізде осы бағдарламаны осы скриптіні питон интерпретаторына бірден іске қосатын болсақ онда қандай функцияларды іске қосу керегін жазу үшін if name main болатын болса онда бізде alien invasion классынан конструктор жаса alien Invasion класының бір инстанциясын аламыз Данасын. одан кейін осы данадағы Run Game функциясын шақыратын еді. бізде PyGame инициализация жасалды одан кейін бұл жерде біз бірінші қажет ететініміз терезе болды олай болса Self Screen Screen деген атрибутты береміз және бұл атрибутқа by gameнің дисплей класындағы mode және біз бұл жерде экран ені 800, жүз экран бейіктігі 400 пиксел пиксель қылдық және одан кейін мына жерде енді ойынды іске қосқан кезде wild циклын жаздық wild true for тағы бір цикл жаздық for event in by game by game event get әдісін пайдаландық pie game дегі болып жатқан барлық қолданушының енгізген әрекеттерін қадағалаймыз одан кейін if event, егер басылған жасалған әрекеттің типі бізде py game қа тең болатын болса онда жүйеден шығып кеткіміз келеді ол үшін біз Sys модулін пайдаланамыз және Sys модулінің Exit әдісін пайдаланып жүйеден шығып кетеміз біздің экран тұрақты түрде қайталанып салынып тұрыну үшін ол жердегі өзгерістер жалпы өзі экранның әр секундта айналып салыну үшін біз pi нің дисплей сол жерде flip немесе апдейт әдістерін қолданамыз біз енді фflipті қолданамыз себебі біз бүкіл терезенің жаңарып тұрғанын қалаймыз одан кейін бұл жерде бір рет қосып көрсек болады қазір экран бізде шыға екен экран шықты pygame гейм одан кейін біз мына жерде бір функция жазып кетсек болады мысалы осы экранның жаңағы шыққан мына жерде бөтен планеталықтардың шабуылы деп аталынатын осы терезеге ойынға ат берсек болады оны жасау үшін мына жерде by game display set caption деп аталынатын әдісті пайдаланамыз және бөтен планеталықтардың шабуылы деп жазамыз бөтен планеталықтардың шабуылы тереземіздің түсін өзгерткіміз келеді ол үшін біз мына жерде жаңа атрибут жазамыз оған self background color атын береміз және біздің background color бұл жерде RGB мәндері 230, 230, 230 бұл бізге кемемізге сәйкес келетін мынандай сұрт түсті береді осы жерде экран терезесін бояғымыз келеді олай болса self screen. While циклының ішінде әрқашан түстің осылай толып тұрғанын қалаймыз fill антісін пайдаланамыз және background coлорды түсі ретінде береміз міне түсі шықты тереземіз боялды одан кейін біз осы жерде ойынның settings дейміз ойынның кейбір элементтерін жалпы түсін оқ жылдамдығын кеме жылдамдығын басқару үшін ойыншыға мүмкіндік беру керек немесе қосымша функциялар жазу үшін Settings.py деп аталынатын жаңа файл жасаймыз және бұл жерде бірден PyGame импорттасақ болады одан кейін осы Settings классын жазуды бастаймыз класс Settings деп аталынады бұл класс инициализация жасалып біздің ойындағы барлық бапқа келтіру жұмыстарын өзінде қамтиды define инициализация одан кейін self ә, мына жерде бұл бірнеше аргументтерді бірнеше параметрді қабылдау мүмкін сондықтан үтір қойып жазып кетсе болады немесе үтір қоймай да жазса болады негізі одан кейін бұл жерде қандай параметрлер болады self мысалы терезенің ені screen width және screen width бізде 800 пиксел self screen height бізде 400 пиксел және background color бізде background color ол 230 230 230 ға тең бұл жерде қолданылып атқан бізде кортедж деп айтсақ болады тапл себебі үтірмен жазылып жатыр және жақшаға алынған енді біз осы settings классын өзімізге жүктегіміз келет оның инстанциясымен жұмыс жасағымыз келеді олай болса from settings, import settings классы және терезе жасалады ол жерге бөтен платтар шабуылы қойылады терезе модуль мына жерге пайgе инициализация жасалғаннан кейін осы self settings деп аталынатын alien invasion класында self settings деп settings деп аталынатын атрибутты жасаймыз және ол бізде settings класының данасы болады settings класының инстанциясы одан кейін барлық аргументтерді осы settings классынан аламыз self settings screen width бізде screen ені бірінші келеді одан кейін self settings self settings screen height, screen терезе биіктігі екінші келеді және background color бізде self settings background color bg color және соны бізге мына жаққа қайтадан айнымалы ретінде берсек болады одан кейін сақтаймын бізде ешқандай өзгеріс болмайды сол күйі тереземіз шығады бірақ settings деген класс жасадық және осы ойынның баптау жұмыстарын осы жаққа көшірдік енді бізге экранда ә, кемені осы терезеде шығару керек олай болса енді кішкене теориялық ақпараттар да болуы мүмкін ә, біз былай жасаймыз қазір кеме деп аталынатын шип класын ә, модулін жасаймыз және бұл жерге де импорттаймыз класс кеме одан кейін инициализация жасалынады және бұл бізге енді осы терезеге экранға кемені шығару керек олай болса бұл жерде қазір қалай жасаймыз алдыңғы сабақта біз көрген болатынбыз экранға біз суреттер салу үшін surface жаңа жаңа беттер саламыз surface немесе экранды блит әдісін пайдаланып суретті салуға мүмкіндік болады дегенбіз кемені ойынға қосайық ойыншының кемесін экранға салу үшін біз кескінді жүктейміз содан кейін суретті салу үшін pi геmмeнің блит әдісін қолданамыз блит әдісі бұл бір суретті екінші суретке салуға мүмкіндік береді блит одан кейін бұл функцияға берілетін аргументтер қай жердегі суретті салғыңыз келеді source одан кейін қай жерге салғыңыз келеді destination бұл координаталар бір, бір сурфейсті екінші сурфейске салады дейді бір бетті екіншісіне салады дейді және құхұ, кейбір аргументтер осы параметрлер беру арқылы қай жерде салынатынын анықтаймыз олай болса блид әдісін қолданып көрейік ә, бұл жерде кемені кеменің суретін біз жүктеуіміз керек кеме суреті бізде images деп аталынатын папкада тұр Үм, олай болса мына жерде self Image, сурет осы кеменің суреті немесе чип имедж деп жазсақ та болады немесе осы кеме классындағы сурет ол кеменің суреті одан кейін pygame Pygame-нің Image суретті жүктеу Load деп аталынатын классын пайдаланамыз әдісін және бұл туралы Pygame документациясында оқысаңыздар болады мына жерде жазылғандай міне Image одан кейін міне Pygame Image Load жаңа суретті ойынға қосуға арналған әдіс Pygame Image Load жаңа суретті файлдан жүктейді және біздің бетке ойын терезесіне салуға мүмкіндік береді олай болса Pygame Image Load және қай жерде тұрған суреттің көрсетеміз бізде images деп аталынатын папкада каталог одан кейін ол жерде ship bmp bitmap файл бұл жерде BMP, bmp форматында суретті қолданамыз JPEG және png файлдарын осындай битмаптық ә, растрлық суретке түрлендіру керек ойыныңыз жақсы жұмыс істеу үшін одан кейін суретті жүктеп алғаннан кейін біз бұл класта енді тағы да бір функция жазамыз және ол класстың ә, жаңа ол функ, функцияның аты мені суретті сал блит ми деген сияқты әдіс болады және бұл әдіс ешқандай пока аргумент алмайды әзірге параметрлері болмайды бірақ біз осы суретті салғымыз келеді біз суретті қайда салғымыз келеді енді осы жер кішкене күрделі сондықтан назар аудару керек біз суретті салғымыз келеді осы alien invasion деген негізгі терезеде қазір мен мынаны сақтап қояйын басып шарайын міне біз біз өзіміздің жаңағы ататын оқ ататын кемені осы терезенің бір жерінде салғымыз келеді мысалы мына жерде пайда болуы мүмкін немесе орта жағында немесе мына жерде бізде ойын бойынша осы жерде тұру керек астыңғы орта жағында ойынның негізгі терезесінде салғымыз келіп тұр олай болса Alien Invasion класын соның ішінде осы терезені Screen, терезені біз кеме класына аргумент ретінде беруіміз керек объектіні аргумент ретінде береміз қазір код жазылғанда сіздерге түсініктірек болады қараңыздар мына жерге мысалы кеме классы инициализация жасалынатын кезде ол жерде e Invasion game деп аталынатын біздің негізгі класс аргумент ретінде беріледі ол қалай ә, мысалы қараңыз бізде осы кеме класында тағы да біздің бүкіл терезе ашылатын болады жаңағы self screen. Self-screen аргумент атрибутын береміз және бұл жерде alien Invasion класының объектісі аргумент ретінде беріледі сол аргументтің iGame негізгі терезесін осы кеме класына береміз чип классына және де осы терезеге салу керек біз осы терезеге салғымыз келеді олай болса self-screen негізгі ойын терезесі және осы негізгі ойын терезесінде блит әдісін пайдаланамыз блит әдісі бұл жерде екі аргументті қалайды Source суреттің қай қай суретті салғыңыз келетіні бізде біз қазір self-image-ді салғымыз келеді Image кеме суретін және біз оны жаңа жүктеп алдық және қайда салғыңыз келет келгенін көрсетіңіз керек бұл жерде кортедж тапл мәндерді береміз және координаталар бірінші нөл нөлді салайық мен қазір мынаны сақтайын қараңыздар бізде алдыңғы сабақтарда жалпы мынандай рек деп аталынатын объект туралы әшейін бір мына жерде бір махаланы суреттерін жүктеп алған болатын біз және біздің тереземіздің координаттары нөл нөлден басталатын еді X және y координаттары біз енді код бойынша кемені жүктеп алдық кеменің суретін және оны self imageді біз bleed әдісін пайдаланып салғымыз келіп тұр және қайда салғымыз келетін біз қазір нөл нөлінші координатада ойынның негізгі терезесінде салғымыз келіп тұр енді мен қазір мына жерде ойынды іске қосамын одан кейін ә, мына атрибуттарды рект объектінің атрибуттарын ары қарай танысамыз былай жасап көрейік міне мына жерде кодты жаздық одан кейін alien invasion класын іске бұл жерде бізде кеменің суреті пайда болмады себебі біз оны alien invasion класына жүктеуді әзір ұмытып кеттік сондықтан from кеме ship импорт кеме ship классын импорттаймыз және қараңыздар бізде кеме классында біз осы alien invasion объектісін аргумент ретінде беруіміз керек сондықтан мына жерге қазір ә, терезені салдық settings жүктедік ceptionді жаздық color Display бізде пайда болғаннан кейін self кеме осы ойында о, кеменің болғанын қалаймыз және біз кеме класынан объектісін аламыз кеме класының объектісін аламыз конструкция жасаймыз және бұған біз ә, аргумент беруіміз керек және ол аргумент бізде alien invasion классының объекті болу керек сондықтан бұл жерде self осы alien invasion классын объект ретінде аргумент ә, объектісін аргумент ретінде бер деп мына жерге жазамыз одан кейін кеме классын жүктегеннен кейін біз енді оны экранға салғымыз келеді background color боялғаннан кейін мына жерде self жаңағы біздің ойын іске қосылған кезде run game While True, циклымыз айналып жатқан кезде осы self кеме шип одан кейін блит ұм... ме әдісін шақыруымыз керек бұл жерде блит ми әдісі және біздің кеме осы негізгі экранға салынуы керек олай болса кеме одан кейін блит ми әдісін шақырамыз және кодты сақтаймын одан кейін іске қосамын міне біздің кеме қалаған жерімізде суретке пайда болды біздің жағдайда ол кеме біздің кеменің суреті мынандай квадратты одан кейін тура мына жерден ұстап алды ол жерде де осы нөл мен нөлінші кеменің сол жақ жоғарғы жағы нөл нөл болып саналады координата және көп жағдайда сол жерден ұстайды мына жерде міне суреттің де бізде кеменің суреті мына жерде тұратын болса соның мына жағынан ұстап алды және нөл-нөл мына жерге салып тастады тура шетіне салды ал егер біз кемені кішкене жылжытатын болсақ мысалы мына жердегідей x координатасы бойынша 100-ге y координатасы бойынша елуге жылжытатын болсақ онда біздің кеме қазір экранда кішкене мына жаққа жылжиды оны көрейік кеме одан кейін координаталарын берген кезде x координатасы бойынша x координатасы бойынша елуге жылжытамыз y координатасы бойынша жүзге жылжытамыз енді кішкене төмен түседі шамалы оңға қарай жылжиды кішкене оңға қарай жылжиды және төмен қарай 100 пиксель түсті енді біз кемені төмен жаққа қою үшін бұл жерде біз білеміз біздің экранның биіктігі 400 пиксель ал ұзындығы 800 пиксель олай болса кемені мысалы біз мына жерде тура ортаға қою үшін топ лефттің мысалы 400ге алады одан кейін төмен қарай Y пикселі бойынша енді бір 350 пикселге түсіріп көрейік сонда бізде орта жағында пайда болады қазір сурет міне жобамен біз осы керекті жерге әкелдік алайда pай осы суретті нақты терезеге дұрыс қою үшін қосымша амалдар бар енді көршілер тағы да мына жерде жұмыстар бастады жөндеу жұмыстарын сондықтан бізде сабағымызды жалғастыра береміз кішкене кедергі жасаса шыдамдылық таныту керек енді айтқым келетіні осы пайгеймде арнайы рект деп аталынатын объекті бар және рект деген не істейді қазір оны кодты жазған кезде тағы да түсін, түсін түрік болады бірақтан теориялық мағлұмат берейін қараңыздар біз кез келген осы біздің экранға шығатын кез келген біздің экранға шығатын элементтің мына жерде суреті болып тұр одан кейін осы суреттің осы суреттің жан жағынан бізге көрінбейтін рек деп аталынатын объект жасалынады нысан одан кейін осы рек объектісінің көмегімен біз осы суретті басқару жеңілдетіледі бір жағынан айтсақ болады себебі бұл суреттің мына суреттің осындай элементтер алынады міне топ лефт суреттің сол жақ жоғары жағы одан кейін топ суреттің жоғары жағы топ райт суреттің оң жақ жоғары жағы одан кейін mid right, райт немесе right right ол суреттің оң жағы left бұл суреттің сол жағы осындай бір суреттің сыртынан қосымша тағы бір рек деп аталынатын объекттің көмегімен ә, сызба каркас салынады десек болады сызба және ол суретті былай көрдіңіз ба суретті былай ректангл тік төртбұрыш ретінде көреміз бұл жерде біздің кеменің суреті кішкене мынандай ұштары бар былай былай изгиб дейміз ә, ә, ирелеңденіп сурет салған алайда біз осы рект объектісінің көмегімен осы кемені былай төртбұрышты ретінде көруге мүмкіндік болады және ол біздің осы элементті экранға салған кезде және де бөтен планеталықтармен соқтығысу немесе атысу кезінде рект ретінде тік төртбұрыш ретінде көруге мүмкіндік беріп басқаруға және суретті экранға салуға сондай ақ ойын барысында олардың қақтығысуы соқтығысуы оқтың тиюі осындай мәселелерді шешуді жеңілдетеді және бұл кітапта жазылған Құхң, және біз көп жағдайда осы суреттің жаңағы рек объектісін алып алғаннан кейін оны қалаған жерге осы объектінің атрибуттары мына атрибуттардың көмегімен ары бері жылжытуға мүмкіндігіміз болады соның ішінде қарапайымдау нұсқасы дейді міне қараңыз суреттің топ деген атрибутын алатын болсақ суреттің жоғары жағын алады одан кейін оң жағын алады сол жағын алады немесе аст боттым деген жазатын болсақ ол сол жағын алады ол мына жерде жазылған сондықтан осы жердегі берілген теориялық ақпаратты өздеріңіз оқуыңыз керек міне қараңыз сіз реакт нысанымен жұмыс істегенде осы нысанды терезеде орналастыру жылжыту үшін жоғарғы төменгі және сол оң жақ ұштарының сондай ақ орта нүктесінің X және Y координаталарын пайдалана аласыз міне орналастырып жылжыту үшін ректің ағымдағы орын орнын орнату үшін осы мәндердің кез келгенін жазып орнатуға болады ойын элементін ортаға қоятын болсаңыз рект атрибутының центр центр X немесе центр Y атрибуттарымен жұмыс істеңіз экранның шетінде жұмыс істегенде топ bottom left немесе right атрибуттармен жұмыс жасаңыз сондай ақ осы қасиеттерді біріктіретін мидботтом мид топ және мид райт сияқты атрибуттар да бар рект көлденең немесе тік орналастыруын реттеп жатқанда сіз жай ғана x, y атрибуттарын пайдалана аласыз мұндай x және y оның жоғары сол жақ бұрышының координаталары x, y координаталарын пайдалануға болады дейді және ол осы кеменің сол жақ жоғары жағы дейді бұл атрибуттар ойын әзірлеушілері бұрын қолмен жұмыс жасайтын есептеулерді орындауды қолмен жасалатын есептеулерді орындаудан құтқарады және сіз оларды жиі пайдаланасыз бұл ойын жасауды жеңілдетеді мына жерде рект объекті туралы тағы да біз кеменің ә, міне кескінді жүктеу үшін пайгем имидж лоуд әдісін шақырамыз және оған кеменің суреті сақталған каталог орнын береміз бұл функция кемені көрсететін бетті қайтарады оны біз self imaдgге тағайындаймыз кескін жүктелген кезде біз кеме бетінің кеме қараңыз бетінің кеме серфейсінің рект атрибутына қол жеткізу үшін get рect әдісін шақырамыз дейді осылайша осы ә, осылайша оны кейін кемені орналастыру үшін пайдалана аламыз деген екен кемені экранның төменгі ортына, ортасына орналастырғымыз келеді дейді олай болса кодты жазайық және түсінікті болады деген ойдамын қараңыздар бізде демек осы кеменің осы кеменің рект объектісін алу үшін рект объектісін алу үшін біз get рек деген әдісті пайдаланамыз мына жерде жазылғандай Get рект әдісін пайдаланамыз олай болса мына жерге жазайық демек self бізде а, скриннің объектісін алайық қараңыздар бізде ойынның бүкіл терезесінің объектісін алайық рект объектісін ол үшін мен self-screen, screen-rect, ә, терезенің бүкіл терезенің рект, тік төртбұрыш объектісі алу үшін self-screen, одан кейін get-rect әдісін пайдаланамын біз енді бүкіл терезенің тік төртбұрыш ректангл нысанын алдық және бұл жерде қазір топ right, top left деген сияқты атрибуттарды пайдалануға мүмкіндік болады одан кейін біз жүктеген осы кеме суретінің рект объектісін алайық ол үшін self rect осы кеменің рект объектісін алу үшін self-image кеме суреті және get rect әдісін пайдаланамыз одан кейін енді біз былай жасасақ болады self-rect self-rect осы кеме суретінің rect объектісінің мысалы top left алайық қазір top-left қараңыз мен не істеп жатырмын мына жерде сіздерге көрсетейін міне қараңыздар біз қазір кеме мына кеменің мына кеменің топ лефт мына жеріндегі сол жақ ұшын ұстап алып жатырмын топ лефтті ұстап алып жатырмын қараңыздар кодта жазудамын self self деген осы кеменің шип. кеменің рект объектісінің топ лефт мына кеменің сол жақ топ лефті ұстап алдым қазір код бойынша және соның мысалы бір координаталарға орнатайын мысалы мен негізгі скринге қатысты оны нөл нөлден бастап көрейік мысалы нөл нөлден бастап көрейік ең бірінші жаңағы сурет тура ұшында тұрсын нөл нөлде одан кейін топ 0 0ге тағайындадым экранның нөл нөлде тұр одан кейін мен мына жерге осы self rect top топ ті беріп көрейін мысалы не болады екен көрейік қазір сақтаймын одан кейін ойынды қайта іске қосам. мына терезені жабайын қараңыздар бізде қазір мен ойынды іске қосқан кезде біздің кеме Ә, суретке экранға салынған кезде қараңыз біз кеменің топ лефт сол жағын ұстап алдық және оны 00 координатылаға координаталарға орнастырдық тура мына жерге орналастырдық енді мысалы осы кеменің мысалы мына жерін ұстап алайық мына жерін тура ортасы ол да ол бізде мына жерде топ болады немесе мид топ болады соны ұстап алайық қазір мына жерде мид топты ұстап алайын және осы мид топты мен негізгі экранның нөл нөл координаталарына орнататын сияқтымын қазір жауып көрейін қараңыз мен жабамын одан кейін экранды қайта басып шығарып көрейін қараңыздар біздің қазір кеменің қараңыздар бізде мына жерде кодқа байланысты біз кеменің мид тобын ұстап алдық тура ортасын ұстап алдық және оны нөл нөл координатасына негізгі экранның нөл нөл координатасын берген едік бізде қазір кеменің жарты бөлігі экранда салынды енді бұл жерде мен мысалы топ-райтты ұстап алатын болсам және оны экранға шығаратын болсам онда түсінікті біздің кеме қазір мына жерде экранда көрінбей мына жаққа кетіп қалады экран <coughs> аумағынан шығып кетеді одан кейін мысалы қай жері центрнан ұстап алсақ болады мысалы қазір былай істеп көрейік мысалы центр Құртасын, осы кеменің рект объектісінің центрін ұстап аламыз және оны нөль координатаға орнатамыз ондай болса бізде қазір кеменің былайша айтқанда центрін ұстап алатын болса онда қай жері көрінеді мысалы мына жерін ұстап аламыз және оны нөл нөлге тағайындаймыз мына жағы көрінбей қалады және бізде мына жағы қазір көреміз ортасынан бастап көрінетін болады ал бір жартысы көрінбей қалады міне кеменің тура ортасынан ұстап алды және оны нөл нөл координатаға тайындады. бұның барлығы не үшін жасалып жатыр деген келсек ойында осылай рек объектісінің көмегімен нақты қалаған жерге орнату мүмкіндігі артады мысалы қараңыз біз қазір бүкіл терезенің рек объектісін ұстап тұрмыз және соның тура мид боттымына осы ортасына кемені қойғымыз келеді дейік олай болса біз тағы да кеменің медботтым тура астын ұстап аламыз мына жерде оны былай жазамыз self rect Mid-bottom. кеменің тура астын ұстап алдық ортаңғы астын және оны бүкіл терезенің тура осы ортаңғы ас жағына орнатқымыз келеді олай болса self screen self screen screen rect біздің бүкіл терезенің ректенгл объектісі және соның медботтум тура ортасына екеуінің координаталары тең болсын осы координата медботтум координатасы біздің кеменің медботтум координатасымен тең болсын дейік және біз енді мына жерге рект осы кеменің ректенгл объектісін салғымыз келеді рект объектісін салғымыз келеді қараңыздар бұл жерде get rect осы ды алады және осы кеме рект объектісін біз осы скринге терезеге салғымыз керек олай болса мен қазір сақтаймын және біздің кеме қазір тура терезенің мед боттымында пайда болды екеуінің де мед боттымы қазір тура ортада және біздің кеме қа қажетті тура қажетті ортаға орна, орналастырды енді бұл осы жаңағы кеме біздің қазір оңға солға жылжиды сондай ақ ац, атсады сол кезде осы кемеге бір оқтың тиюі немесе бөтен планеталықтың тиюі осы рект объектісі арқылы тік төртбұрыш арқылы есептелінеді және кеменің мынандай детальды суретіне назар аудармай төртбұрышты объект ретінде қарастырып ойында басқару ойынды жүргізуді жеңіл іске асыруға мүмкіндік береді бұл сіздерге түсінікті болды деген ойдамын кішкене күрделірек болуы мүмкін осы рект объектісін түсіну керек оқу керек осыны теориялық ақпаратты мына жерден алыңыздар кемені кескінді қостық бізді ек, біздің терезеге енді бұл жерде кішкене кодты рефакторинг жасаған екен ол жерде Check Events және update screen деген әдістерді қосқан ол үшін ол не үшін жасалған қараңыздар бізде мысалы мына жерде қазір ойын іске қосылған кезде бұл жерде While True Cycle іске қосылуда және бірінші жағдайда біздің Ой, ойыншы жасайтын кез келген әрекеттерді тексерудеміз екінші жағдай бұл жерде терезені жаңартып тұрмыз мысалы фил оны терезені суретке толтыру бір түске бояу одан кейін бұл жерде суреттер салу және оны әрқашан жаңартып тұру осы жерде екі орындалатын run game әдісіндегі әрекеттерді біз екі бөлек қосымша көмекші әдістерге жазуға болады және қосымша әдістер деген қараңыз үлкен жобаларда жаңа код жазып қосымша код қоспас бұрын алдын жазылған кодты жиі қайта өңдеп өңдейсіз рефакторинг википедиядан келіп танысаңыздар болады код рефакторинг рефакторинг сіз жазған кодтың құрылымын жеңілдетеді және оның үстінен жаңа код жазып құруды жеңілдетеді бұл бөлімде біз ұзарып бара жатқан run game әдісін екі көмекші әдіске бөлеміз helper method көмекші әдіс класс ішінде жұмыс істейді бірақ класстан тыс кодпен пайдалануға арналмаған қараңыздар helper метод көмекші әдіс класс ішінде жұмыс істейді бірақ класстан тыс кодпен пайдалануға арналмаған Питон тілінде бір астын сызумен басталатын әдіс көмекші әдіс екенін білдіреді дейді Питон программалау тілінде бір астын сызумен басталатын әдіс көмекші әдіс екенін білдіреді қараңыздар мынандай астын сызумен басталатын әдіс біз қазір check Events деген әдісті қосамыз ол оқиғаларды басқаратын кодты бөлек әдіске жатамыз. бұл ран ді жеңілдетеді және оқиғаларды басқару циклын оқшаулайды оқиғалар циклын оқшаулау экранды жаңарту сияқты оқиғаларды ойынның басқа аспектілерінен бөлек басқаруға мүмкіндік береді экран жаңартумен ойындағы біздің ойыншы енгізген әрекеттерді екеуін оқшаулайды және біздің кодты жеңілдетеді міне қазір check Events әдісі Alien In Invasion класында жазылады және ол жердегі кодта не кіретінін көрсеткен екен бұл жерде ешқандай қиындық жоқ міне check events деген қосымша helper әдісті жазамыз check Events, және бұл болып жататын ойындағы while циклінде болып жатқан барлық әрекеттерді тексеретін болады осы объектіні self ретінде аргумент ретінде алады бұл жерде барлық әрекеттерді тексеру үшін бізде for event әрбір әрекет in pi game event әрбір әрекетті алу әдісін пайдаланамыз одан кейін осы әдіске әрекет, қатысты әрекет жасаймыз If event type бізде pi game quit болатын болса онда сіз exit. ойыннан шығу әдісін шақыратын едік сондықтан біз while true циклінде осы әдісті бөлек шығарғаннан кейін бұл жерде while циклінен жойып тастап бұл жерде енді check events әдісін шақырамыз self check events так <coughs> while true одан кейін check events мына жерде негізі мынаны while циклінен ішіне шығаруымыз керек біз негізі бұл әдісті қазір мен тапты пайдаланып шығарып жіберейін Define құхғ, Run Game Check Events қосымша әдісі және бұл ойынның сыртында пайдаланылмайды одан кейін бұл жерде self осы объектке байланысты Check Events әдісін шақырамыз енді бізде бұл жерде екінші тағы да әдіс жазылу керек және ол әдіс бізде update Screen болу керек update Screen әдісі бұл бізде терезені жаңартып тұрады Update скрин бұл да осы объектіні self аргументін алады одан кейін бұл жерде жасалынатын әрекеттер ол экранды сұр түске бояу blit me әдісін шақыру және экранды жаңартып тұру осы бөліктердің барлығы экранды жаңартуға келеді олай болса мен кесіп алсам және осы жерге қойсам болады міне терезені жаңартатын барлық әрекеттердің барлығын бөлек әдіске шығардық одан кейін оны біз While True циклының ішінде шақыруымыз керек self одан кейін Update Screen әдісін шақырамыз енді бұл жерде мен қазір ойынды іске қосатын болсам еш нәрсе өзгермегенін байқаймыз сол күйі біздің терезеде қазір шығады одан кейін осы жерде біздің оқ ататын кеме тұр енді мына жерде мен клокты ұмытып кеткен ой алдыңғы сабақта айтқан болатын. біздің ойын фреймі дұрыс болу үшін бұл жерде біз клок әдісін пайдаланатын болдыз клок әдісін пайдаланамыз модулін олай болса пайгем инициализация жасалғаннан кейін self клок атрибуты және де pi game -гейм. тайм деп аталынатын класы соның ішінде клок деген ә, тайм модуля, одан кейін clock деген әдісті шақырамыз және біз ойынның мына жерде while циклының ішінде ә, қанша фреймде жұмыс жасағанын айтамыз ол үшін біз self clock және tick әндісі бізде фрейм рейт ойынның фреймі секундына алпыс рет жаңартылғанын қараймыз. фрейм рейт бізде алпыс болу керек және сақтаймын енді тағы да еш нәрсе өзгерген жоқ әлі де тек қана біз осы фрейм рейтті қойдық қазір бізде экран жаңартылып тұр олай болса оны көру үшін осы кемені оңға солға жылжыту мәселесін қарастырайық қараңыздар мысалы мен ойыншы бізде оң жақ жылжу нүктесін пернесін басқан кезде біздің кеме оңға қарай жылжуы керек ол үшін біз не істейміз ол үшін кішкене ойланайық мына жерде кеме бар олай болса бізде қандай да бір әрекет соның ішінде қандай әрекет екен жазайық қараңыздар біздің әрекет мысалы иф мына жерге онда elif әдісін жасақ болады elif event type егер орын алатын әрекеттің түрі pi game key даун деп аталынатын тұрақтыны пайдаланамыз және қандай да бір перне төмен басылса соның ішінде иф if pi uh, if game key басылған перне бізде оңға uh, жылжитын pi game right right оңға басылатын терезе оңға басылатын перне болса оны қазір мына жерде көреміз міне key right key right оңға басылатын перне болса олай болса біздің кеменің x координатасын өсір кеменің x координатасы өсу керек және ол оңға жылжығандай бізге әсер береді оңға басылатын key right пернесі олай болса self ship кеме және соның rect объектісі рект объектісінің X x координатасы X координатасы бізде бір пиксельге немесе екі үш пиксельге артқанын қараймыз олай болса плюс тең ә, мен қазір екі пиксельді берейін қараңыздар перне төмен қарай басылады Key down одан кейін оң жақ перне басылған кезде біздің кеме рект объектісінің x координатасы 2-ге өседі олай болса мен қазір кодты сақтаймын одан кейін іске қосамын қараңыздар мен қазір оң жақ пернені басқан кезде бұл жерде менің кемем екі рет оңға жылжымады неге екенін көрейік қандай қате жібердім Elif event type pie game key даун if pi gеm ректангл x, плюс екіге жылжу керек болатын қазір кодқа келе салайық кішкене осы жердегі кодта бір нәрсе мүмкін дұрыс жазбадым ба Elif event type бізде pi game key down одан кейін if event key а мына жерде қараңыздар мен мына жерде кішкене дұрыс жазбадым pi game event емес event болатын әрекеттің басылған терек кілті пернесі pi game ке right болатын болса олай болса біздің кемені екі пиксель оңға жылжыт деп тұрмыз олай болса іске қосамын қазір мен оң жақ пернені басқан кезде міне біздің кеме қазір екі пиксель оңға жылжуда бұл жерде әрине түсінікті егер он пиксельге қоятын болсақ онда біздің кеме он пиксельге оңға жылжиды енді бұл әдіс кішкене қараңыз 10 пиксель жылжыды бірақ біздің кеме біртүрлі секірген сияқты және әдемі болмай тұр сондықтан біз тұрақты жылжу мүмкіндігін береміз мына жерде жазылған үздіксіз қозғалысқа рұқсат ету ол үшін біз қазір кеме класында ә, осы кеме классында жаңа бір әдісті жазамыз және бұл әдіс мысалы дефiйн қалай жасасақ екен мысалы define иә yeah. бұл жерде кеме классы инициализация жасалады сол жерде жаңа атрибутты жазып алайық бірінші self-moving кеме moving right және оңға қозғалу бастапқы жағдайда фалс болады бірінші кеме тұрақты орында тұрады одан кейін мына жерде жаңа функция жасақ болады Define кеменің орнын жылжыту update update ship position update position кеме позициясын жаңарту Ә, және бұл позицияны жаңарту үшін мысалы if әдісін жазамыз if ұ -ұ. if self moving right егер біздің кеме оңға қарай жылжитын болса true болатын болса онда self rectangle осы кеменің өзінің рект объектісін сол жердегі x координатасын бір пиксель оңға жылжы дейміз егер мынау труe болатын болса ылғи бірге жылжыт дейміз және осы әдісті енді біз қазір Alien Invasion классында шақырайық ол үшін қалай жасаймыз бұл жерде біз енді қазір мына жерде кеме төмен басылған кезде оң жақ перне төмен басылған кезде бұл жерде бізде self кеме ship сол жердегі moving right оңға жылжу true болады шын демек біздің кемеіз оңға жетті арқашан ал егерде біздің кеменің қараңыздар мысалы мынаны қазір бір сақтап алайын код сіздерге түсінікті болу үшін <coughs> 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 мен оң жақ пернені басамын бірақ біздің кеме қозғалмады мен тағы да бір қате жібердім кішкене ойланайық иlif event type key down және оңға басылады Self shift moving, moving right, false, A, self shift moving right ол True болады мына жерде false одан кейін бізде true болады update position а түсінікті мына жерде self shift moving right бізде мына жерге while true циклінде осы кеменің позициясын апдетe жасауымыз керек олай болса self Shift, update position әдісін шақырамыз While true циклінің ішінде және біздің кеме енді жылжу жыл керек мен қазір мынаны сақтаймын одан кейін қайта іске қосамын міне оң жақ кеме оң жақ нүктені бассам қараңыздар біздің мен қазір қолымды жібере салдым бірақ біздің кеме қазір кетіп бара жатыр себебі біз кемені ә, жаңағы оң жақ пернені басуды тоқтатқан кезде ол ондай код жазбадық соның кесірінен бізде қараңыз қазір кеме тоқтамай оңға кетіп бара жатыр енді мен не істеймін оны тоқтату үшін бұл жерде екінші әдісті жазамын бұл жерде Elif event type pi game одан кейін key up біздің кеме ә, жаңағы пернені басуды тоқтатқан кезде перне көтерілген кезде ол жерде if event Key, қай, қай пернені жоғары басқан кезде бізде әрине ол қайтадан осы key right пернесі оң жақ пернені көтерген кезде біздің кеменің жылжуы moving right ол бізде енді true емес фалс болу керек біздің кеме тоқтау керек мен осыны сақтаймын және қараңыздар бізде check events деген аб, бөлек әдістің жасау себебі қазір байқалып тұрғандай көрдіңіздер ме кодты осылай while циклының ішінен бөлек бөліп тастадық басқа әдіске және оны while циклының ішінде осылай check update screen одан кейін кеменің позициясын жаңарт деп бөлек әдістермен шақырудамыз сөйтіп осы ә, жаңағы біздің ойында болатын оқиғаларды бөлек босқа функцияға бөліп алдық және кодтар міне осылай жеке жеке бөлініп код жазу бізге қазір жеңілдеуде енді құхы, енді біз қазір тексеріп көрейік мен мына жерде key up әдісін жаздым кодын одан кейін ойынды іске қосамын және қазір біздің кеме міне оң жақ пернені басып тұрған кезде оңға жылжиды алайда мен оң жақ пернені көтеріп қалсам онда ол тоқтайды кеме біздің тоқтайды кеме оңға жылжиды бірақ қазір солға жылжымайды артқа қайтпайды қараңыздар және біздің экраннан шығып кетеді осы мәселелер туралау үшін тағы код жазайық ол үшін бізде кеме мына жерде self moving left деген атрибутты жазамыз және ол бізде false болады басында одан кейін update position бұл жерде екінші жағдайды жазамыз If бұл жерде қараңыздар илифті не үшін пайдаланбайтынбыз if егер оңға жылжитын болса ол оң жаққа жылжу керек ал if екі перне бірдей басылған жағдай болмас үшін элиф жазбай if егер сол жақ перне басылса self moving left егер солға жылжу үшін бізде X координатасын азайтуымыз керек self Rect, кеменің рект объектісі және сол жердегі X координатасын бір мәңге, бір пиксельге азайтамыз кодты сақтаймын alien invasion классына келіп бұл жерде ELIF функцияларын жазамыз ә, жоқ мына жерге бірден қосалсақ болады негізі key down және сол жердегі л event key бізде by game left left сол жақ перне сол жақ перненің басылған кезде біздің кеме сол жаққа жылжу керек moving left true болады ал перне көтерілген кезде by game left а key left ол жағдайда біздің кеменің moving left сол жаққа жылжуы false болады мен қазір осы кодты сақтаймын классты қайта іске қосамын және біздің қазір кеме міне қараңыздар оң жақ пернені басқанда оңға жылжиды сол жақ пернені басқанда солға жылжиды екі жаққа қарай жылжу мүмкіндігі пайда болды ал екі пернені қатар басатын болсаң ол еш нәрсе істемей орнында қатып қалады себебі мына жерде жазылғандай бұл жерде if if деген екі бөлек әрекет жаздық ал екі перне бірдей басылған кезде бізде бұл жерде ешқандай жұмыс істелінбей кемеміз орнында қалып кетеді енді тағы байқайтындарыңыздар кемені мен оңға қарай баса беретін болсам қазір былай жасайық кішкене мына жерде пикселін көтерсек болады мысалы үш пиксель жылжумен -жыл -жыл қозғалатын болса кемеміз қазір жылдамырақ қозғалатын болады міне қазір үш пиксельмен оңға жылжыды және үш пиксельмен солға жылжыды қараңыз біздің кеме қазір терезеден шығып кеткенін байқайсыздар соны бізге қазір шектеу керек ол үшін мына жерде жазылған ақпаратты оқимыз Ә, солға және оңға жылжыту одан кейін кеме жылдамдығын реттеу біз жаңа пиксельді асырдық оны негізі ә, кеме класына Settings классына ауыстырған екен олай болса біз Settings классына ауыстыруымыз керек сондай осы жерде кодты түсінуіміз керек қараңыз біз онда қазір кеменің жылдамдығын басқаруды Settings классына ауыстырайық бұл жерде self кеме жылдамдығы ship speed біз әзірге екі пиксельмен жылжығанын қалаймыз дейік одан кейін кеме әдісіне келеміз осы жерде ә, қазір көрейік қалай жазылғанын кеме классына келеміз одан кейін осы жерде иә бірінші біздің ойынның негізгі элен Invasion классынан классынан сеттингсті жүктеп алуымыз керек ә, бұл жерде Self settings деген жаңа атрибут жасаймыз және бұл бізде Alien invasion ойынындағы негізгі объектінің settinгgs атрибута. одан кейін біз бұл жерде қараңыз мына жерде жазылыпты кеменің нақты горизонтальды позициясын қараңыз рек объектісін оны осы кеменің өзінің x объектісімен теңестіріп жіберіңіз деген екен self x позиция деген не қараңыздар мына жерде код жазылған екен moving right қараңыздар мына жерде мысалы self x демек каме, кеменің self деген осы кеме объектісінің X координатасын бұл жерде float мәнге түрлендірген және self осы кеменің rectangle объектісінің рект rect объектісінің X координатасын алған және бізде қазір кеменің позициясын апдейт жасаған кезде бұл жерде рек селф сeлф ик мына жерде енді біз кеменің нақты өзін жылжытамыз не үшін екенін осы кітаптан оқыңыздар Мен де түсінбедім басы негізі кеменің нақты икс позициясын біз рек объектсі емес кеменің өзінің икс позициясын оңға және солға жылжытамыз және қанша пиксель жылжыту үшін оны settings классынан алайық Settings классынан алу үшін бұл жерде self settings атрибуты сол жердегі ә, ship-speed болатын кеме жылдамдығы кеме жылдамдығы мына жерде де self settings және ship кеме жылдамдығы сақтаймын одан кейін эн вн класы бір рет іске қосып көрейік біздің код дұрыс жазылды ма тексерейік клея, команданы қосамын оңға жылжу солға жылжу пернелерін басамын біздің кеме жылжымайды қазір тексерейік қараңыздар ә, біз e settings-тен бүкіл сетингсті settings алдық одан кейін кеменің экспозициясын, позициясын рект иx позициясымен теңестіріп жібердік update position self self x x позициясы плюс self-settings shift-speed. Self-settings shift-speed. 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 Self-settings. Қазір мына жерде кодқа келіп қарап жүрек. Self-x, self-settings shift-speed. Self-settings shift-speed. Одан кейін self-rect x дейді. Self-x дейді. Бұл жерде rect объектісін кеменің Self-X объектісінен жаңартыңыз деген екен тағы да осы ма бізге керегі түсінбей тұрмын так кішкене қарайық кеменің ауқымын шектеу одан кейін екен былай көрейік одан кейін қайтадан осы кеме рект объектісінің X позициясын Self-X пен апдейт жасаңыз деген екен иә себебі біздің Invasion-да осы біз рект объектісін пайдаланып жатырмыз соған байланысты болса керек қазір ә, кодты іске қосып көрейін аpдate жасайық және оңға солға жылжып көрейік енді қазір жылжуда бұл жерде біз негізі иә кішкене кодты қиындатқан сияқты болып тұрмыз себебі settingsқа осы кеменің жылдамдығын басқару мүмкіндігін бердік мына жерге мысалы мен төрт пиксельді беретін болсам қазір біздің кеме өте жылдам қозғалады және оны сеттингске неге жылжытатыыз мысалы сіздер ойын компьютерде қандай бір ойын ойнасаңыздар ол жерде сізге басқару мүмкіндігі беріледі мысалы ойынның жылдамдығы немесе бір кеменің оқ ату жылдамдығы сол сияқты ойындағы кез келген басқару мүмкіндіктері осы настройки дейміз ойын настройкасында жасалынады сондықтан оны бөлек классқа жазудамыз мына жерде кодтың қалай жұмыс жасағаны және мына жердегі Self rect x сондай ақ x ке тағайындауларды өзіңіз жақсылап мына жерден оқып түсініңіз кодты өзіңіз жазыңыз және ә, кемені жылжыту мәселесін басқаруды жақсылап ұғынып алыңыз себебі мен мен түсіндім мысалы сіздер түсіндіңіздер ме сіздер түсінген сияқты болуларыңыз мүмкін алайда кодты өзіңіз жазу барысында көп нәрсе сізге анықталады одан кейін барып ұғынасыз енді біздің кеме қазір оңға солға жылжитын болды бірақ оның ауқымы шығып кетеді тағы да сондықтан орны, оны бас, ә, орнына келтірейік туралайық ауқымын шектейік оны қалай жасаймыз оны жасау үшін кеме бізде қозғалып жатқанда update position болып жатқанда оны оңға жылжып, егер мына жерде self moving right true және ол true болу үшін мына жерде тағы да бір шартты амал береміз and, және біздің кеменің self rect объектінің мысалы кеменің мысалы оң жағы right self ect right оң жағы біздің экранның бүкіл экранның қазір мына жерде шығарайын тағы да бүкіл экранның қайда кетіп қалды иә yeah, бүкіл экранның оң жағынан кіші болу керек координатасы иә yeah мына жерге кіші деген белгіні қоямыз және self screen rectangle соның оң жағынан кіші болу керек қазір мен бір сақтап көрейін және осыныске іске қосып көрейік біздің кеме оңға жылжып бара жатыр және қараңыздар тура оңға барған кезде оның оң жақ координатасы біздің экранның оң жақ координатасынан кіші болып тұру керек біздің кеменің рект объектісінің оң жағы біздің терезенің рект объектісінің оң жақ координатасынан кіші болып тұрған жағдайда ғана жұмыс істейді біздің функция оңға жылжу функциясы ал егер одан үлкейін деп жатқан кезде көрдіңіз біздің кеме тоқтап қалады соны енді Y жағына жазу үшін мысалы бұл жерде не істеу керек if self moving right бұл жерде and біздің self біздің кеме объектісінің рект объектісінің сол жақ сол жақ шеті негізі боттым лефтті де берсек болады лефтті де берсек болады сол жақ шеті нөлден кіші болу керек нөлден үлкен болу керек Арқашан. себебі біздің y координата мына жерде нөлге тең болады а x координатамыз кешіріңіздер x координатамыз нөлге тең болады сол нөлден ылғи үлкен болған кезде ғана ол солға жылжи ал кішірейіп кететін жағдайда ол кезде ол жылжи алмай қалу керек олай болса қазір сақтап көрейін одан кейін қайта іске қосайын міне қазір біздің кеме оңға жылжуда одан кейін сол жақты көреміз қазір сол жаққа барады иә міне тіреліп қалады себебі ол нөлден кішірейіп кетпеу керек а, осылай біз кеменің оңға солға жылжуын шектедік енді events евентсті қайта өңдеу жазған екен шығу үшін балысу. бұл өте мүлдем қиын емес ол үшін мына жерге ә, Alien Invasion классына келеміз және сол жердегі евенттерді тексереміз соның ішінде l if -E type type pi game және де event quit болатын болса немесе қалай жазыланы мына жерде by game а міне жерде q иә түсіндім q а, ә, ә, пернесін басқан кезде ойыннан шығып кету pi одан кейін ки біздің қай ке терезені q пернесін басқан кезде ойыннан шығып кету керек олай болса сис экзит деген болса экзит әдісін шақырамыз және мен ойынды сақтаймын ойынды іске қосамын одан кейін q пернесін бассам біз қазір терезеден шықпадық себебі пайгем, elif eventта eveна pi а Event key, а, па game. а түсіндім түсіндім мына жерде down ға жаза салуымыз керек еді негізі мен мынаны жояйын Key down, одан кейін l if, мына жерге жазамыз l if event key, pi game, және key, q key. Q терезе пернесі сол жағдайда sys exit. сақтаймын ойынды іске қосамын және q пернсын басқан кезде біз ойыннан шығып кетеміз жарайды бұл қиын емес деп ойлаймын ойынды толық экран режиміне қосу үшін мына функцияны жазыңыз депті де, мен ойынды толық терезеге қосқым келмейді сондықтан бұл кодты жазбаймын бірақ сіздер өздеріңіз танысып фулл скринді көріңіздер аралық қорытынды дейді мына жерде бір қорытынды жасап кетсек болады одан кейін өзіңіз код жазып жаттыңыз міндетті түрде мына кодтарды жазыңыз одан кейін біз оқ ату мәселесін қарастырамыз жақсы тамаша біздің кеме қазір сабақ ұзақ болды тағы да бір сағат көлемінде жарайды түсіну үшін маңызды элен инвежн классын іске қосып біз кемені шығардық одан кейін оны, оны оңға солға жылжыту мүмкіндігі пайда болды және оның экраннан шығып кетпеу ауқымын шектедік осылайша солға оңға басқанда кеме оң шығып кетпей ойын экранында болады енді келесі сабақта осы кеменің оқ ату мәселесін қарастырамыз